Міне, көбісі айтады, осы резиновый созылатын матаны машинамыз тікпейді деп. Оның тігу жолдары бар, қыздар. Міне, әз көрсетейін. Міне, былай ұзындығынан тігіп көреміз әзір. Міне, ұзындығынан менікі әдемі тікті. Міне, бұяғынан да көрсеңіз, тігістері өте әдемі болды. Енді біз былай енін тігіп көреміз. Былай қарай созылатын көлденеңін. Міне, қазір көлденеңін көреміз. Инемізді сұғып алайық. Міне, бастап көреміз. Міне, қарасақ, міне, жай тігейін, қарасақ, шошаңдап секіріп-секіріп тастап кетті. Міне, жақын көрсетейін. Міне, мынандай пропуск тастап кетеді. Міне, міне, көрініп тұр бүйтіп. Осылай пропуск болып кетеді. Қазір біз, міне, қараңыз. Енді біз осыны пропуск тастамау үшін қазір бір нені істеп көреміз. Эксперимент істеп көреміз. Ол экспериментіміз, мына лапкамызды шығарып аламыз. Мінекей, түсті. Енді осы лапкамызға біз скотч жабыстырамыз. Міне, мынандай скотчты алдым. Скотчты алып, біз осы жерге лапкамыздың астына жабыстырамыз. Міне, мен әзір кесіп алайын мына жерде скотчымды. Міне, жабыстырып алдым. Енді қайтып сап көреміз осы жерге. Міне, салдық. Мына жібіміз енді арасына кірмейді, осылай тұра берсін. Қазір біз ары қарай тігіп көреміз. Міне, қойдым. Инемізді сұғамыз. Бұл жіп осылай тұра бергені жақсы. Қазір тігіп көреміз. Жақынырақ көргенде қарасаңыз, бірде бір пропуск жоқ. Міне, мына шеті де. Міне, және бір тігіп көрейік. Міне, қанша тіксеңіз де өте әдемі болып шығады.